Мен Жетісу облысы Сарқан ауданы Черкасск орта мектебінің 2 А сынып оқушысы Серікқали Еркеғали. Шәкәрім Құдайбердіұлы, Нартайлақ пен Айсұлу. Естілер көп жазады әңгімені. Жазбайды ермек үшін әлденені. Зереніп заманына жақсыны ғып, алсын деп жазады ғой өнегені. Залымды жек көргізіп күйгізеді, ақ жүрек әділетті сүйгізеді. Өгейлік, өзімшілдік, бақ үндестік, менімсіз алу кесті білгізеді. Қос қатын алу жаман салт екенін, күндестік араздықтың шарт екенін, қыз бермей сүйгеніне малға сату адамның ең рақымсыз ант екенін, аямай жетімдерді ұрғандығын, азаматты күнменен құл қылғандығын, не пайда, не өзінің мақтаны үшін дап-дайын қан төгуге тұрғандығын, махаббат шын асықтың неткендігін, құрбан боп жар жолында кеткендігін, тұрғанда әлі жетіп, ашу кешіп, мархабат дұшпанға да еткендігін. Айтады осы әңгіме сосын бәрін, байқаста сыртын ұқпай ішкі нәрін. Жаңа өскен жасыл гүлдей жас ұландар, дей көрме бір ескіден қалған сарын.